Мінекей, құрметті көрермен қауым, Қайрат футбол клубының чемпиондар тәрелкесі менің қолымда. Және осы клубтың ойыншылары біздің студиямызға келіп отыр. Айбол Әбікен, Нұралы Әліп және Гүлжігіт Әліқұлов. Ассалаумы алейкум, жігіттер, қош келдіңіздер студиямызға. Мынау чемпиондықтарыңыз құтты болсын. Мына тәрелкенің салмағы өте ауыр екен. Кәдімгідей мен әрең көтеріп отырмын. Неше келі енді? Нақты келісін білмеймін, бірақ ауыр екен. Құтты болсын чемпиондықтарыңыз. Осындай жетістікпен сіздерді құттықтаймыз және ұлттық арнаның атынан Таң шолпан бағдарламасынан мына бір гүл шоғын табыстайық өздеріңізге. Қабылдаңыздар, қастарыңызға қоя салыңыздар. Жалпы 2004-тен бері Қайрат футбол клубы чемпион атанбады, Қазақстан чемпионы болмады. Енді бұл 16 жылдан кейінгі үлкен жетістік. Тамаша, құттықтаймыз. Жеңіске жеткен кезде бапкерлеріңіз, басшылық, осы клубтың басшылығы, ата-аналарыңыз, жанкүйерлеріңіз, ағайын туыстарыңыз сіздерге не деді, қандай сезімде, қандай әсерде болдыңыздар? Ассалаумағалейкум, қазақ елі. Бағдарламаға шақырғаныңызға мың алғыс. Бұл енді Алматы қаласы үшін, Қайрат командасы үшін өте көп күткен жеңіс. 2004 жылдан бері 16 жыл уақыт ала алмай, міне осы жылы қол жеткіздік. Әрине, басшылықта да, бапкерлердің арасында да, және отбасымыз, бүкіл жанкүйерлердің арасында тек қана қуанышты жағдай болды, толқып жатқан адамдар да болды. Ең бастысы, осы жылы қуаныш сыйлағанымызға өте қуаныштымыз бізде. Керемет. Жалпы жетістікке жеткеннен гөрі, оны қолда уыста ұстап тұру әлдеқайда қиынырақ деп айтылып жатады. Ендігі мақсаттарыңыз, армандарыңыз қандай? Жалпы осы футболға қатысты. Алда қандай жоспарлар? Алда енді өстіп келесі жылда осы өзіміздің чемпиондық атағымызды дәлелдеп тұрып, чемпиондар лигасына өзіміз ақшамызды көрсетуге тырысамыз. Чемпиондар лигасы деп айтып қалдыңыз, иә. Келесі жылы қарт құрлықтың ең мәртебелі чемпионаты, турнирі чемпиондар лигасы өтеді. Олда ел намысын қорғайтын боласыздар. Жалпы чемпиондарға ғана берілетін мүмкіндік қой бұл. Ол жерде енді өздеріңіздің мүмкіндіктеріңізді қалай бағалайсыздар? Гүлжігіт, сіз айтсаңыз. Саламатсыздар ба? Еми, ұшыл азыр біріншіден Қайрат Қазақстандағы Қайрат Германдарын, Қайрат Балешіктерін құттықтағым келіп тұр. Анан азыр Қырғызстандағы Қайраттың жекемен Германдарым көйіп азыр маға қолдау көрсетіп жатады. Аға чоң рахмат. Эми буйырса Чемпиондор Лигасында біз болған күчүбүздү жумшайбыз. Біз ушул жылы жакшы, казакча айтканда жакшы команда чогулдук. Ошонусуна карай эмки жылы буйырса эми жакшы оюн көрсөткөнгө аракет кылабыз. Біз тилектеспиз. Қай клубтың фанатысыздар? Шетелдік клубтарға келетін болсаңыздар, жалпы ертең осы Чемпиондар Лигасында өздеріңіздің көмір санап жүрген ойыншыларыңызбен кездесіп қалуларыңыз да мүмкін ғой? Бәрі мүмкін. Әрине, бәрі мүмкін. Мен өзім Англиялық Ливерпуль командасына кішкентай кезімнен, бала кезімнен жанкүйер етемін. Не себепті? Ол жерде өзім сүйіп көріп өскен ойыншым Стивен Джерард деген көмірім бар. Сол ойындар арқасында көріп өсіп сол команда кішкентай кезімнен жанкүйер едім. Нұралы, сіз ше? Реал Мадрид. Мен командам ауысып жүре береді. Неге? Қай команда жеңіске жетеді, соған жанкүйер болып кетесің? Иә, сияқты болып жатам. Роналдоға негізі жанкүйер едім. Роналдо қай командаға барса сұраққа ауысасыз ба? Қазір Ювентуске бармай қалдым, мен Реалды тоқтап қалдым. Жақсы, Гүлжігіт ше? Испанияда Барселона, Англияда Челсиге. Кумирим Месси. Жақсы. Сондай кумирлеріңіздің жолын берсін деген тілегімізді өздеріңізге білдіреміз. Жалпы сол әлемдік деңгейдегі футболистерге келетін болсақ, Луис Суарес, мысалы, Матеш Айнш еді. Криштиану Роналдо музыка тыңдағанды жақсы көреді. Ал сіздер бос уақыттарыңызда немен айналысасыздар? Қалай өткізесіздер бос уақытты? Енді бос уақытта көп бос уақыт бола бермейді бізде. Сырт жақта жүреміз, көбінесе отбасымызбен болуға тырысамыз. Және
достарым көп, достарым арасында уақыт өткізгенді жақсы көрем. Көмесе сол. Дәл осы сұрақ сіздерге де, Нұралы, Гүлжігіт. Енді біз Гүлжігіт екеуміз Қайраттың базасында тұрғасын, бірге жүреміз әрқашанда. Бір қалаға шығатын болсақ та бірге шығып, кітап оқып. Kitap dedin de öte kokku dedin. Öte kokku dedin mi? Kitap dedin de. Basta işin öyle yapsaydım. Birge vakti ötküzemiz. Ay bol siz şimdi. Kitap jağından kalaysın. Ben kitap jağından şimdi şını gerek köp okumayım. Жаттығуға көп уақыт кетеді ғой сіздерде, иә? Жалпы футболшылардың күн тәртібі қалай? Мысалы, күнделікті 2 мәрте жаттығу өткізесіздер ме сіздер? Біз енді чемпионатқа дайындалып жатқан жағдайда Ya күніне 2 тренировкадан жаттығудан өткіземіз. Абылай чемпионат қызып жатқан сол шақта күніне енді бір жаттығудан ғана. Жақсы. Мына футболшыларға сын көп айтылатыны ол белгілі, иә, біздің елімізде қарсы пікірлерін кейде ашық та білдіріп жатады. Сондай кезде аят деген ай неге футболшы болдым деп осы саладан кетіп қалғыларыңыз келген кездер болды ма? Әлде футболға деген махаббат шексіз бе? Onda bulmaydı o. Gülcük et adamı. Negizi oyuncu başında arğaysı balerşik bilmeyd. Sola qaray özüm oyunu men dokazывать etip. Dokazывать etip. Dalildep. Dalildep. Oşentip balerşiklerge жақсы керек, жақсы ойнаш керек. Ошондо гана результат болот. Балештер жақсы көрөт. Сол үчүн жақсы. Енді сіздердің жеңісті сәттеріңізді тағы да бір рет көрермендердің назарына ұсынсақ, бізде осы Қайрат Ордабасы ойынынан үзінді бар, гол соққан сәттердің бейнекөрінісін біздің көрермендердің назарына ұсынсақ. 7-ші гол және Ордабасы қақпасы соққан 3-ші гол. Қараңыздар. Өте тамаша. Керемет. Артық қимыл жасады. Ой, қандай керемет мінеке. Гол соққан сәттегі сезім енді футболшының ең бір бақытты сәті ғой, иә? Расында керемет. Косович, арғай олар жақсы ба өз қақпасына гол соғып алды. Бұл ұзақ күткен чемпиондық атаққа. Құттықтаймыз тағы да. Сұхбатымызды ары қарай жалғастырсақ, егер сіздерге Айбол және Нұралы шетелден, шетелдік клубтардан шақырту келіп жатса, қабыл аласыздар ма? Әрине, оны отбасымызбен ақылдасып, әр өз уақытымен ғой. Бұйырса, егер жақсы ұсыныстар болып жатса, неге бармасқа, неге өзімізді жоғары деңгейде көрсетпеске енді? Уақыт көрсетеді ғой. Мәселен, Гүлжігіт енді ол легионер, иә, мысалы қырғыз елінің футболшысы, Қайраттың сапында өнер көрсетіп жатыр. Жалпы алғаш осындай ұсыныс түскен кезде қалай қабылдадыңыз сіз? Көп мама мен үйде әкелерім бар. Солармен сөйлесіп, агентім бар. Бірінші шыққанда өзім ойланып, көп ойландым. Анан главный тренер өзі чалып, звандап. Ошондо сүйлөшүп мен жек ойым Қайратқа жардам керек, жардам беру керек. Ошон үчүн ушул Қайрат менен чоң үлкен жеңиштерге жеттим келди. Өзүмдүн жеке өзүмдүн выборум деген орусча айтканда выборум дәлелдеп қалды. Ушул жылы чемпион болдық. Барына Аллаға шүгір. Жақсы, біз де табыс тілейміз. Алдағы уақытта да осындай биіктерден көріне беріңіздер. Студиямызға бір футбол алып келген екенсіздер. Мен өзім топшылап отырмын, маған сыйлайтын шығар деп жігіттер. Сіздің атыңыздан. Керемет. Рахмет, алғысымды білдіремін. Мінекей құрметті көрермен, чемпион 2020 осындай Қайрат клубының арнайы футболкасы маған табысталды. Жігіттердің тарапынан көп рахмет. Алғысымды білдіремін. Енді студияға футболшылар келгеннен кейін аяқ допты алып бір фристайл көрсетіп берсеңіздер өнерлеріңізді. Мына жаққа қарай шығайық. Біздің Таңшолпанның шағын сахнасы бар. Келіңіздер. Қандай өнер көрсетесіздер? Былайша айтқанда шеберлік сыныбы десек. Гүлжігіт көрсетпесе оның бәрін. Келіңіздер.
Kaniki futbolcular zilda mırak kıymalına uçuyordu. Aramızda. Mına jakta karayışa koyunuzda. Messi gösted. Gülcügit bastay mı? Gülcügit bastay. Al Kaniki. Gülcügit'tin önerini tamaşlayık. Ооо, тамаша. Керемет. Ал енді айбол кезек өзіңізде. Ашкиді шешу керек, көзілдіріп. Қатеман беріп. Шықпай қап, ұят болып қалды. Чемпиондардан шеберлік сыныбы. Мастер-класс. Ух, қандай керемет. Көп рахмет жігіттер, өнерлеріңіз өрге баса берсін. Осы енді ел чемпионы болдыңыздар, әлемдік деңгейдегі жарыстарда топ жарыңыздар, биіктерден көріне беріңіздер. Алғыс білдіреміз уақыттарыңыз бөліп келгендеріңіз үшін. Қайрат футбол клубының ойыншылары бүгін бізде Таңшолпан бағдарламасында қонақта болды. Ұлттық арнадан алыстап кетпеңіздер. Қазір бізде шағын ғана үзіліс, одан кейін бағдарлама ел орда төрінен ары қарай жалғасады.